нәзік пирожный дайындаймыз. Бұл пирожный ауызға салған кезінде еріп кететіндей жұп-жұмсақ болады. Сондықтан барлығы ұнатады деп ойлаймын. Ең бірінші 4 жұмыртқаға 150 грамм қантты салып, ақырын скоростан қатты скоростқа дейін 4-5 минут миксерлейміз. Қол миксермен де жасауға болады. 4-5 минуттан кейін жұмыртқа мен қант әппақ болып көпіріп, үлкен көлемде болады. Осы кезінде 30 мл сұйық майды құямыз. 1 шай қасық толтырмай қопсытқышты, жарты шай қасық ванилинді және де 170 грамм ұнды салып, ақырын скоростта біраз барлығы біріккенге дейін миксерлеп аламыз. Одан кейін осыны духовканың табасына пергамент бумагасын жайып, осының үстіне бір тегіс 4 бұрышты қылып жайып төсеп шығатын боламыз. Яғни бір жағы қалың, бір жағы жұқа болып қалмау керек. Осылай жасап болғаннан кейін 180 градуста 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Оған дейін кремді жасаймыз. Кремге 80 грамм бөлме температурасындағы сары май, 1 банка сгущенка, 100 грамм қант, 100 грамм сүзбені салып, барлығын миксерлейтін боламыз. Қант ергенге дейін миксерлейміз. Одан кейін жаңағы піскен пирожныйды алып суытамыз. Суығаннан кейін кесіп шығатын боламыз. 4 бұрышты қылып кесулеріңізге де болады, немесе домалақ қылып кесулеріңізге болады. Стаканмен болсын, кез келген формочкамен болсын, осылай кесіп шығуларыңызға болады. Осы табадағы піскен пирожныйдан менде 14 штук домалақ шықты. Яғни бұл екеуін бір-біріне біріктірген кезінде 7 штук пирожный шығады. Ал қалған қалдықтарын барлығын бір ыдысқа салып, үккіштен өткізіп, немесе қолмен үгітіп шығамыз. Енді пирожныйдың ортасына кремді жағып, барлығын үстіне тағы да бір пирожныйды қойып, 7 пирожный шығарып аламыз. Барлығын жасап болғаннан кейін әр пирожныйды алып кремге айналдыра аунатып шығамыз. Осыны аунатып болғаннан кейін, қазір мен видеода көрсететін болам, бағанағы үккіштен өткізген ұсақ ұнтақтың ішіне салып, жан-жағын барлығына жабыстырып шығамыз. Сосын қасықпен астыңғы жағын ұстап тұрып, кішкентай қасықпен үстіне жағамыздағыны дәл осыны тағы да аунатып аламыз. Сосын осы жерде айтып кететін нәрсе, қолдарыңызбен жабыстырып, жан-жағын барлығын кәдімгідей жабыстырып шықпасаңыздар, қойған кезінде үстіндегі ұнтақталған пирожныйымыз шашылып кетеді. Сондықтан қолмен осылай видеодан көріп тұрғандарыңыздай жабыстырып шығыңыздар. Сол кезінде жинақы тұратын болады. Осымен біздің пирожныйымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Егер де ортасына крем аз салсаңыздар, сәл бір-біріне бұл тез сіңіп кетеді крем, сондықтан көбірек ішіне салғандарыңыз дұрыс болады. Осылай әрлеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Ас болсын, сіздерге рецепт ұсынған ерекше келіншек, лайк басып, пікірге жақсы сөздеріңіз жазсаңыздар, өте қатты қуанып қаламын.